Бүгінде еліміздің қай өңірін алып қарасақ та медицина мамандарының жетіспеушілігі айқын сезіледі. Осының салдарынан денсаулық саласындағы қызметте де олқылық көп. Осы өзекті мәселелердің түйінін шешу мақсатында Семей мемлекеттік медицина университетінде жұмыс берушілердің үшінші съезі мен бос орындар жәрмеңкесі өткізілді. Іс-шара барысында денсаулық саласы қызметкерлерін дайындау сапасын арттыру, жас кадрларды жұмыспен қамту сынды мәселелер қаралды. Бүгінде бір ғана Шығыс Қазақстан облысы бойынша 334 дәрігердің орны ойсырап тұр. Көршілес Павлодар облысында да 70-ке тарта маман жетіспейді. Ал қаладан шалғай жатқан елді мекендерде дәрігер тапшылығы тіптен өзекті. Бұл съезден үлкен үміт тосатынымыз біздің Үржар ауданы сияқты үлкен шалғай жатқан ауылдарға маман өте қажет. Акушер-гинеколог маманы, балалар дәрігері, жалпы практикалық дәрігерлер осы мамандар жетіспейді. Университет басшылығының сөзіне сүйенсек, алдағы 2 жылда облыстағы дәрігерлер жетіспеушілігін жоюға болады. Биыл оқу орнынан 500-ден астам жас маман түлеп ұшпақшы. Солардың басым көпшілігі ұйымдастырылған бос орындар жәрмеңкесінде жұмыс берушілермен келісім шартқа қол қойды. Дипломмен ауылға бағдарламасын құптап, Аягөз қаласына, яғни туған жерім жұмысқа бармақшымын. Өзімнің халқыма адал еңбегіммен көмегім тиетін болса, осының өзі нұр үстіне нұр. Халық денсаулығын жақсартып, өмір сүру жасын арттыру жайы қаузалып отырған шақта медицина мамандарына артылар жауапкершілік жоғары. Оған қоса білікті кадрларды дайындауда оқу орындарының алдында тұрған үлкен сын. Сондықтан ел болашақ үшін жауапкершілікті іске бел шеше кірісеміз, дейді съезге қатысушылар. Ержан Жақып, Серік Нұртазинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.